күн. Түркістан облысы, Кентау қаласы, Кентау оқушылар үйінің робокоп үйірмесінің мен Насырлы Алимді және де менің сенімді серіктесім Ерден Мұхаммед. Біз Казробо Project 2025 жарысына құтқарушы яхта жобасын жасап шығардық. Құтқарушы яхта жобасының басты мақсаты жазғы айларда көптеген адамдар суға батып кетіп жатады. Сондықтан соның алдын алу үшін осы құтқарушы яхта жобасын жасап шығардық. Яхта жобасына біз арнайы камера датчигін орналастырдық. Және де камера датчигіне қолымызды қойған кезде дыбыс датчигіне арнайы сигнал барады. Сіздерге қосып көрсетейін. Міне, қолымызды естіп қойған кезде дыбыс датчигіне сигнал барады. Бұл Arduino наборынан жасалған. Біз оған арнайы Uno платасын қойдық. Uno платасы осы құтқарушы яхта жобамыздың басты құрылғысы болып саналады. Және де брейкборд. Ол бізге проводтерді тығу үшін ыңғайлы. Бұл сервомотор. Сервомотор бұл кемемізді оңға және де солға бұруға арналған. Және де драйвер двигатель. Ол мотор кемемізді алға және де артқа жүргізу үшін ыңғайлы. Бұл батарея. Ол 12.000 вольт беріп отырады. Міне, мен кеменің екі жағына 2 вольт орналастырдым. Кеменің материалы сыртқы материалы PVC, ал ішкі материалы фанерадан жасалған. Мен кемеге күн энергиясын қойдым. Оның батареясы тасып баратқанда ол күннен энергия алады. Ал күн батқан жағдайда ауа арқылы жүргізе аламыз. Міне, бұл пульт. Мен пультқа 2 істек қойдым. Бұл пультпен біз кемені жүргіземіз. Бұл жобаны Әлинор екеумізге жасауға 6 ай уақыт кетті. Назар салып тыңдағандарыңызға рахмет.